Полигон аймағындағы ауылдарды зерттеу және ондағы халықты медициналық тексеруден өткізіп, әлеуметтік тұрғыдан қолдау көрсету. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен еліміздің қоршаған ортаны қорғау министрлігінің жанынан осы мәселелер бойынша арнайы комиссия құрылып, жұмыс істеп жатқаны белгілі. Оралда Капустин Яр, Азғыр әскери полигондарының жұмысы өткен ғасырдың 50-ші жылдарынан басталды. Онда 1957-79 жылдар аралығында 19 жер беті және 10 жер асты ядролық жарылысы жасалған. Батыс Қазақстан облысындағы 12 ауданның тең жартысы полигон аймағына жақын орналасқан. 1994 жылдан бері полигон қызметінің әсерін анықтау мақсатында 13 ғылыми зерттеу жұмысы жүргізіліпті. Экологиялық және санитарлық-эпидемиологиялық зерттеулердің қорытындысы бойынша Бөкей Орда, Жаңақала, Казталов, Жәнібек, Қаратөбе және Ақжайық ауданының тайпақ бөлігі қанағаттанарлық жағдай аумақтарына жатқызылған. Ендігі міндет полигонның елді мекендерге қалай әсер еткенін анықтап, ондағы халықты кешенді медициналық тексеруден өткізу дейді жиынға қатысушылар. Үкімет жергілікті әкімшіліктермен бірлесіп тиісті жұмыстар атқаруда. Бірақ бүгінгі күні бұл мәселе әлі толық шешімін тапқан жоқ. Себебі Азғыр және Капустин Яр полигондарының аумағында орналасқан жерлерді экологиялық зілзала апат деп тану үшін оған кешенді медициналық тексеру өткізу керек. Міне бұндай тексеру осы уақытқа шейін өткізілмеген. Үкімет жағынан мемлекеттік республика бюджеттен, жергілікті бюджеттен қандай қаражаттар бөліну керек, қандай шаралар қолдану керек, ол осы ғылыми зерттеу жұмыстары өткеннен кейін олардың қорытындысы қандай болады, соған байланысты болады.